Тарихи таңдауға орай 300 адам құраған қанат белгі. Сәуірдің 27-сіне қараған түні сағат 12-ні соққанда Астананың қазмедиа орталығына жиналған жұртшылық осындай ерекше флешмоб өткізді. Президенттік сайлау қорытындыларын естіп, бөркін аспанға атқан қатысушылардың ортақ қолдауы шаттық тола мерекеге ұласты. Толқуға толы тарихи таңдауға орай ақжейде киіп ағадал ниет білдірген жастардың қарасы қалың. Беделді бақ өкілдері флешмобты бастап, ұстанымынық сайлаушылар бірауыздан қостай кетті. Себебі қазақстандықтардың саяси науқанға деген азаматтық ұстанымы нық болды. Это драйв, это естественно веселье. Бұл шадыман шаттықтың, шексіз қуаныштың көрінісі. Сайлаудың басынан бастап, соңына дейін белсенділік танытқан жастар осылайша керемет әсерлермен бөлісіп жатыр. Шынында да бұл дана халықтың дара таңдауы. Бұл керемет іс-шара деп ойлаймын. Бұнда қазмедиа орталығының серіктестері және де қазконтент бірігіп 300-ге жуық адам қарасымызды көрсетіп отырмыз. Жаңа қанат белгісін ұйымдастырудың өзі бұл біздің бір еліміздің саясатына деген қызығушылығымызды білдіреді деп ойлаймын. Сайлау науқанын бастан аяқ назарда ұстап, шынайы ақпарат тарата білген журналистер үшін бұл саяси дода көптен күткен мереке іспетті. Ақ сөйлеп анығын жеткізді, әрі сана сарабына салар деректің бірін де мүлт жіберген жоқ. Хал өзінің таңдауын жасады, және журналистер бұл жұтпай ақпаратты бере білді. Халық пен саяси сайлау атты үрдістің арасында көпір іспеттес бола болды. Және тек қана бола білмей, арнайы өзінің белгісі ретінде заманауи бір тенденцияның көрінісін өзгелерге көрсете білді. Экситполдың сайлау мәліметтерін жұртқа сүйіншілей жеткізіп, жүрегі қуаныштан толқыған халық қалаулылары мен қоғам қайраткерлері де елбасының кезекті жеңісін бүкіл елдің абыройына балады. Бұл әрбір азамат үшін көптен күткен тарихи сәт болды. Рымбек Хабиден, Ержан Рахманбердиев, Астанадан.